Ассаламағалейкум, құрметті достар, YouTube-қа кіріп түрлі видео көруші бауырлар, Ойшоғыр сайтының көрермендері. Бүгін сіздерге Кореяға барып 37 кәрісті 10 қолмен ұтқан батыр балуанымыз Қыдырғали бауырымызбен болатын сұхбатты ұсынамын. Қыдырғали, біле білсеңіздер, Оңтүстік Қазақстан облысы Шардара қаласының тумасы. Дәл қазір Қыдырғали бауырымыз менің қасымда. Ассаламалейкум. Уақыт бөліп сұхбат беруге келген рахмет. Алғашқы сұрақты қоя берейін, ендеше жауап беруге дайынсың ғой. Күрделі сұрақтар қоймай, уайымдама. Ең бірінші сұрағымыз осы: қол күресімен қашаннан бастап айналып жатсың, сол жайыншы? Қол күресіне мен 10 жылдан бастап, 10 жылдай болды биылдыққа, Құдай қаласа бастағаныма. 10 жылдың ішінде жақсы жетістіктерге жеттім деп айта аламын, Құдайға шүкір. Қандай жетістіктер атап айтсақ? Атап айтатын біз ең бірінші 2012 жылы Бразилия өткен, Сан-Паулу қаласында өткен әлем чемпионатын ұтып алдым. Одан соң Азия чемпионаттарын жеңдім 3 рет. Одан соң Қазақстан чемпионаттарын жеңіп келе жатырмын, Құдайға шүкір. Енді мынау Қазақстанды таңғалдырған тек қана Қазақстанды емес, бүкіл әлем таңғалдырды десе болады. 37 кәріс ұтқаның. Сол турнир жайлы айтшы, қалай өрбіді? Біз өткенде барып келген 15 қараша күні барып келген Сеулде болған турнирде кәрістермен жекпе-жек деген турнир болды. Сонда өз салмағымда бірінші орын алдым. Және де солардың өздерінің турнирлері бар екен, король стол деген. Сол король столға мені ұсынды, мен шықтым. Өздеріңіз көргенде 37 кәрісті оңай жеңдім. Қиын болған жоқ па? Аса қиын болды, бірақ аса қатты қиын болған жоқ. Негізі ана видеодан көріп отырмыз ғой, денесі сенен 2 есе үлкен кәрістер де болды, сенің қарсыласың. Оларды қалай ұту оңай болды ма, немесе ол денеге қатысы жоқ па ондай ұтудың? Жаңа айтып өткенде, ода жылдамдық керек ең бірінші. Сол жылдамдықпен оларды жеңдім айта аламын. Сондай-ақ естуімізше, жаңа досың да айтып қалды, сен Қазақстанның чемпионсың және абсолют чемпионсың, яғни Қазақстанда қол күрестен саған тең келетін ешкім жоқ деген сөз ғой. Осы атақты қашан алдың, соны айтшы? Осы 2004 жылы алдым. Қай жерде болды? Қостанай қаласында абсолют сол кезде жеңіп алғам. Негізі өзің қай салмақта күресесің? Өзім 90 кило салмақта өнер көрсетемін, салмақта ойнаймын. 90 килода Құдайға шүкір бәрін жеңе аламын Қазақстанда. Жалпы Шардарада қол күрес спорты жақсы дамыған ба? Қалай келдің бұл спортқа? Қол күрес спорты Шардарада өте қатты дамыған. Дәл қазір ол қол күресті Шардар ауданында Қарсыбаев Арман ағайымыз ашқан. Естуімше, жаңа Кореяға тек қана өзің емес, тағы да Шардардан балдары бар, да? Сол туралы айтып өтші. Шардарадан біз 6 адам болып бардық. Оның 4-еуі спортсмен, 2 жаттықтырушы бардық. Атап өтетін болсақ, Қарсыбаев Арман ағайымыз ең басты. Одан соң Төреқұлов Нұржан, одан кейін Сапаров Нұралы, Райхан Шымболат, Шамиев Мағжан және мен 6-амыз бардық. 4 спортсмен жақсы күресті, өнер көрсетті бәрі. Содан 4-еуіңді ұттыңдар ма әлде? 4-еуімізде жақсы орындар, бірінші орын алдық бәріміз. Кәрістерді ұттық. Енді жаңағы әлем чемпионаттарына қатысып жүрсің ғой. Осы өзіміздің Қазақстаннан бөлек қай елдің мықты спортшылары бар, қай елдің қарсыластары, қай елдің спортшылары мықты қарсылас жалпы саған? Ең басты неде қазір Россия мен Украина болып тұр. Соң Болгария бар, жоқта мықтылар бар. Соларды Құдай қаласа жеңу керек, тағы да бар. Сондай мақсат бар. Алда қандай жоспар, қандай жарыстар күтіп тұр? Алда Құдай қаласа 2015 жылы әлем чемпионы болу керек. Құдай қаласа мақсатым сондай. Одан соң әлем кубогы бар. Одан Құдай қаласа жеңу керек. Сол турнирлерді жеңу керек тағы да, Құдай қаласа. Енді отбасың туралы айтып кетші. Жалпы отбасынан шыққан осындай мықты палуандар бар ма, әлде отбасыңнан өзің қана осындай күреспен айналып жүрсің ба? Отбасымда үйде жалғыз мен,
спортқа қызыққан. Менің ата бабаларымыз жақсы спортқа икем болған, көкпар шапқан ата бабаларымыз. Содан қалған күш қуат деп ойлаймын өзім. Осы неде жүргеніме. Негізі жаттығудың көп бөлігін қаяқта өткізесіңдер? Шардарада ма әлде Шымкентке келіп жаттығасыңдар ма? Біз Шардара ауданында өзіміздің жаңа жеке залымыз бар. Сондықтан үлкен жарыстарға сол жаққа барып дайындаламыз. Арман ағайымыз Шардара ауданында қол күресті ашты. Сол кісінің өте көп еңбегі сіңді. Ел көріп жатыр, жеңістер жетіп жатыр. Сол кісіге үлкен көп рахмет айтамыз. Қыдырғали, қол күресті үйренген өзің тактикаларың бар ма? Қалай күресесің? Немесе өзің жеке бір әдісің бар ма? Көрсетіп жібер ма? Әдісіміз жоқ, сол менің ең басты әдісім жылдамдық және жоғарымен жаңағыдай күресу болады. Мәселен жылдамдыққа былай өзіңізге тартып, одан соң басу. Тартып па? Тартып, одан соң басу болады. Негізі осылай ғой? Негізі осылай мен тәсілім. Бір көрейікші ғана. Тартпай. Ой. Қиын екен, енді 37 карс тұтқаннан кейін біз неміз. Так, енді Құдай қаласа осы 1-2 айдың көлемінде жаңа жарысқа барам деп қалдың. Дайындық қалай оған? Оған жақсы дайындықтамыз қазір. Шардара ауданында дайындалып отыр. Жақсы дайындықтамыз. Құдай қаласа ояқтан жеңіспен ораламыз деген үміттемін. Құдай қаласа ораламыз жеңіспен. Арманың жалпы осы күресті ақырына дейін қуып жаттықтырушы болу ма, әлде басқа күрес түріне ауысып кетіп, басқа жақта бағың сынап көргің келе ма? Жоқ, осы спортты бастадым, Құдай қаласа осы спорттың шыңына жеткім келеді, Құдай қаласа. Сол арманым. Жақсы, уақыт бөліп сұхбат берген рахмет. Аман есен бол. Оңтүстік Қазақстан облысы Шардара қаласының тумасы, қазақтың батыры Қыдырғали бауырымыздың арман мақсатын тыңдадыңыздар. Тек биік шыңдар бағындыра берсін дейміз. Сіздермен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деймін.